Ал Қызылорда облысы Жалағаш ауданы Қаракеткен ауылындағы мектеп жаңа оқу жылына толық дайын болмай шықты. Білім ошағына күрделі жөндеу жасайтын мердігер мекеме мойнын алған міндетін межелі мерзімде орындай алмады. Соның кесірінен енді осы елді мекеннің 200-дей қара домалағы ала шаңға бөгіп, жайрап жатқан мектепте лашсыз сабақ оқып жүр. Мектеп ауласында балалардың сыңғыр күлкісінен емес, ауыр техниканың гүрілінен құлақ тұнады. Жұмысшылар маусым айынан бері ғимараттың кемгетігін жамап жасқауда. Мердігер мекеме оқу ошағын 1 қыркүйекке дейін мұнтазда етіп тапсыруға тиісті болатын. Межелі мерзімнен апта асса да, құрылысшылар батпақ иіліп, есік-терезе жақтауларын сылап жүр. 3-4 күн жұмыс қалды. Қазір істеп жатқан жұмыстарымыз сыртқы откостары, терезенің электропроводкасын, сосын ілген люминесцентный лампаларын бәрін тексеріп, көріп атыр, бәрін қосып, жағып, бұл балдарға ешқандай қауіп әкелмейді. Ашылғалы жөндеу көрмеген білім ұясын қалыпқа келтіру үшін аудан бюджетінен 72 миллион теңгеден аса қаражат бөлінген. Енді жұмысын тиянақтай алмай, кестеден кешіккен мердігер жауапқа тартылмақ. Оларға жұмсақтық танытқан жауапты сала басшыларына да таяқтың бір ұшы тиюі мүмкін. Кінәлі лауазым иелерін жауапкершілікке тартып, жаңағы мердігерді осы жұмысты аяқтауға міндеттеу жөнінде талап арыз сотқа беруге. Және де осы заңда көрсетілген жозықсыз қатысушы деп тану жөніндегі талап арыз беруге, және де осы айыппұл өндіру жөнінде осы кешіктірген уақытта талап арыздарды беру жөнінде аудан әкіміне ұсыныс дайындалып жатыр. Құрылыс компаниясының өкілі жөндеу жұмыстарын бірер күнде бітіруге уәде берді. Оған дейін елді мекеннің 200-ге жуық қара домалағы шаң тозаңының арасында оқиды. Нұрлан Жақыпбеков, Руслан Айтманбетов, Қызылорда.